Қайырлы күн баршаңызға! Бүгін иммунитетіңізді көтеретін салат жасаймыз. Жасап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Алдымен теркамызды аламыз да, свекланы теркадан өткізіп аламыз. Барлығын теркадан өткізіп аламыз. Одан кейін алма, оны да теркадан өткізіп аламыз. Одан кейін грецкий орехымызды осылайынан турап алыңыздар. Грецкий орех міндетті түрде қосыңыздар, дәмін ерекше қылады. Барлығын біріктіріп араластырамыз. Одан кейін изюм қосамыз, оны да барлығын біріккенше араластырамыз. Майонез, дәмін келтіру үшін кішкене майонез қосамыз. Өте дәмді болып шығатын салат және де иммунитеттеріңізді көтереді. Жасап көріңіздер міндетті түрде. Майонезімізді салып араластырамыз. Одан кейін граната қосамыз. Гранатамызды да барлығын біріккенше араластырамыз. Міне, дайын болды. Осылайынан дайындап көріңіздер, тез және пайдалы салат болып шықты. Астарыңыз дәмді болсын!